Қол жетімді интернет ұлттық жобасы аясында 1200-ге жуық ауыл интернетпен қамтылады. Бұл туралы президент қабылдауында болған Қазақ телекомының басқарма төрағасы айтты. Қуанышбек Есекеев компаниялар тобының биылғы бірінші жарты жылдықта атқарған қызметі туралы есеп берді. 5G желісін құру үшін жыл соңына дейін 782 базалық станциясы бой көтереді деп жоспарланған. Ал 2027 жылға қарай ел аумағында 7000-нан астам осындай станция салынуға тиіс деді ол. Еліміздің телекоммуникация саласындағы ірі операторының таза пайдасы 16% өскен.